құтты болсын, есімің қуандық қызы. Үш мәрте атана атанып жатырмыз. Қасиетті зәмзәм суы ішкені тек қана ана құрманың екке бөлеміз. Бай Құнанбайұлы. Сәлем достар. Karim and Ainun family. Ассалаумағалейкум қазақ елі, құрметті біздің оқырмандар. Мінекей Алланың қалауымен үш мәрте атана атанып жатырмыз. Оның ішінде 2 рет қызды болып жатырмыз. Аллаға мыңда бір шүкір. Енді бала дүниеге келгеннен кейін, яғни нәресте дүниеге келгеннен кейін жасалатын өзінің жаңа этап-этаппен жасалатын ізгі амалдар бар. Сол амалдардың бірі балаға есімін қою дәстүрі. Бүгінгі видеода көретіндеріңіз нәрестеміздің құлағына азан шақырып есімін қоятын боламыз. Сондай қасиетті болған мінекей зәмзәм суымен пайғамбарымыздың жақсы көрген ажа құрмасын нәр татқызатын боламыз. Қасиетті суды не үшін алдық? Енді баланың ең алғашқы ішкен су тамшысы осы қасиетті зәмзәм суы болсын деп, және де ең алғашқы азығы осы құрма ағашының ажва құрмасының шырынын баланың таңдайына жағатын боламыз. Біздің бірге болыңыздар. Мінекей құрметті оқырмандар, егер де тарих беттерін қарайтын болсақ, әсіресе әдеби шығармалар, батырлар жыры болсын, кез келген алып тұлғаның артында оның есімі жатқаны бізге мәлім. Қазақ деген кезде бірден бізге есімізге түсетін ұлы тұлғалардың бірі ол әрине Абай Құнанбайұлы. Абай Құнанбайұлы деген кезде оның әкесі Құнанбай, яғни әжесі Зере, Айғаным сияқты дана ақжаулықты апа әжелеріміз бірден еске түседі. Осы Абай Құнанбайұлының да кішкентай кезінен бастап оның құлағына азан айтып, яғни сол құлағына қамын айтып азан шақырып қойған есімі бар екен. Абай Құнанбайұлының шын азан шақырып қойған есімі Ибрагим болып табылады. Яғни Ибрагим пайғамбарымызға ырымдап сөйтіп қойған екен. Тағы да қарайтын болсақ, Абылай ханды алайық, мысалы Сабалақ деген есімі бар. Кез келген ірі тұлғалардың, батырлардың елім жерім деп әрбір қорғаған, елімізге, жерімізге, дінімізге атсалысқан әрбір ірі тұлғалардың өзіне бала кезден осындай үлкен тұлға болсын, үлкен азамат, я болмаса азаматша болсын деп ырымдап қойған есімдері бар. Әрине ол есімдерді қою барысында азан шақырып қойған екен. Бүгінде енді біз сол үрдісті жалғастыру ретінде осы үрдісті жасайтын боламыз ізгі амалмен. Біздің бірге болыңыздар. Әдетте біз айтып жатамыз, біздің ата-бабаларымыз осындай болған, дана болған, текті ұрпақтардың бірі болған деп. Онда қарап тұрсақ, бұл деген Алла тағаладан келген бір үлкен нығмет қой негізі. Әрбір ұлт бір өздігінен ерекшеленеді. Осындай біздің халқымыздың, ұлтымыздың тектіліктің болуы әрине ол ислам дінінің келуімен тікелей байланысты. Қарап отырсақ, біз ата-бабамыздың әдет-ғұрпы, салты ислам дінімен бір бөлшек ретінде қалыптасып қалды. Екеуі де бір-біріне ажырамас бір өлшем ретінде бір салыстырмалы түрде айтсақ болады. Осындай керемет дәстүр ата-бабамыз ежелден бері қолданып келеді. Ұрпақтан ұрпаққа солай кете береді. Бұл үрдісі қайдан алады десеңіз, ол пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уассаламның дара жолы, сүннет жолына алынған үлкен бір нәресте дүниеге келген кезде жасалатын үлкен бір амалдардың бірі. Енді бүгін сол Алланың қалауымен осы үрдісті жалғастырып, енді осы ырымшылап дәстүрді жалғастыратын боламыз. Қазір баланың есімін қоятын боламыз. Ал кеттік ендеше, бисмилля. Не үшін азан айтамыз деп ойласақ, ол деген азан айтқанымыз себебі баланың дүниеге енді ғана келді ғой, енді ғана осы дүниенің, кең дүниенің есігін ашып кірді. Оның бірінші естіген дауыс, бірінші естіген сөзі ол Алланың сөзін естіп, яғни Алла ұлық, сенің Алланың жаратушысың, Алла саған берген парыздарды орындасын деп, және де сенің пайғамбарың, сүйікті пайғамбарың Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уассаламды ескерту үшін жасалатын амал. Сондай-ақ тағы да бір хадистерде айтып жатады ғой, баланың нәрестенің құлағына азан шақырып есімін қоятын болса, жаман атты пәледен аулақ болады деп. Сол себепті біз ырымдап баламызға осындай ізгі амалды жасауға ниет еттік. Келе қой балақай. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Allahu Akbar, Allah.
أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Енді баланың сол құлағына қамат айтатын боламын. Қамат. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар. Ашхаду ан ла илаха иллаллах. Ашхаду ан ла илаха иллаллах. Ашхаду анна Мухаммадар Расулуллах. Ашхаду анна Мухаммадар Расулуллах. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله بسم الله. Енді нәрестемізге есімін қоятын боламыз. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ау балақай, сенің есімің Қуандық қызы Мәриям. Қуандық қызы Мәриям. Қуандық қызы Мәриям. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Сенің есімің Қуандық қызы Мәриям. Қуандық қызы Мәриям. Қуандық қызы Мәриям. Ал енді Мәриям, құтты болсын есімің. Енді біздің осы Мәриям анамыздай пәк болып, осындай Мәриям анамыздай Аллаға жақын болып, елімізге, жерімізге, дінімізге атсалысатын үлкен азаматшалардың бірі болуды Алла тағала нәсіп етсін. Тағдырыңды баянды қылсын Алла тағала. Бәле жәле тіл көзден аман бол. Еліміздің, жеріміздің сүйіктісі бол. Тағы да есімің құтты болсын. Роббана атина фид дуния хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабан-нар. Я Роббана Карим, я Аллахым, осындай нәресте нәсіп еткеніңе Аллахым, мың да бір шүкір Аллахым. Я Аллахым, қызымызды бәле жәле тіл көзден сақтап, Аллахым өзінің құзырында Аллахым хайырлы, ізгі ұрпақтардың бірі болды нәсіп еткейсін, я Аллахым. Мәриям қызымызды Аллахым әрбір басқан қадамы тек қана сауапқа толуды нәсіп ет, Аллахым. Бәле жәле тіл көзден сақтап қойсын, Аллахым. Елімізге, жерімізге қызмет қылатын үлкен азаматшалардың қатарынан қылғайсын. Роббана атина фид дуния хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабан-нар. Бирахматика рахманир-рахим. Аллах. Айнамкөз, бөпеміздің есімін қойдық қой. Бөпенің атын кім деп қойдық? Айта ғой. Мәриям, бұл сенің тәтең, бұл сенің апатайың. Есімі Айнамкөз. Енді Мәриям аман есен өсіп, біздің бірге ойнап күліп жүреміз, Жақсы көресің ба бөпеңді? Бөпесі бар өзіне. Әбдікәрім, келе ғой. Кел. Әбдікәрім, бүгін сенің бөпенің есімін қойдық, Құлағына азан айттық. Бөпенің есімі кім екен? Мәриям. Бөпенің есімі Мәриям. Енді үшеуің дос боласыңдар, бірге ойнаймыз, бірге YouTube түсіреміз, бірге қыдырамыз, бірге енді өсеміз, Мінекей азан шақырып есімін қойдық, Қуандық қызы Мәриям деп. Ендігі жасалатын амал қасиетті болған зәм-зәм сумен осы ажуа деп аталатын құрманың шырының қазір таңдайына жағамыз. Зәм-зәмді кішкентай тамшылап су беретін боламыз. Мінекейіңіздер, құрманың екіге бөлеміз, талшығын. Кішкентай талшығын аламыз да, осыны нәрестеміздің таңдайына жағатын боламыз.
көп жабудың қажеті жоқ, кішкентай ғана ырымдап жібереміз. Бисмиллахиррахманиррахим. Жегенің тек қана адалынан болсын. Жегенің адалынан болсын, Мариям. Кезекте қасиетті суды осыған құйып алдық. Баламыздың ырымдап ішкені тек қана адалынан болсын деп, осы суды тамызатын боламыз. Бисмиллахиррахманиррахим. Мариям, кел ава, кел. Кел, кішкентай тамшы береміз, су кел. Қасиетті судан кел. Ал енді біздің құрметті оқырмандар, осы бүгінгі жасаған ізгі амалды, өнегелі амалымыз тәмамдалды. Дәл осындай өнегелі ата бабамыздан келе жатқан салт дәстүрді сіздер де жасауыңызға жаңағы мен де қалаймын және қатты тілеймін. Ал біздің құрметті оқырмандар, егер де біз дәл осындай ізгі өнегелі амалды өзіңіздің бауырыңызға, я болмаса жақыныңызға жұғысты болсын десеңіз, сол бауырыңыздың есімін комментарийдің астына жазып нәсіп етсін деп жазып кетсеңіз болады. Баршамызға келе жатқан қасиетті мүбәрәк болған Рамазан айы бәрімізге хайырлы берекесімен берсін, ризық несібесімен, үлкен нығметімен келе берсін. Біз баршамызды жақсы көреміз. Бізді қолдап, әдеттегідей бізді қолдап лайк басуды, комментарий жазуды сақтап қоюды ұмытпағайсыздар. Біздің каналымыз тек қана осындай жақсы дүниемен сіздерді алдағы уақытта қуантады деп сенеміз. Біздің бірге қолдап жүрсеңіздер, бізге сол жеткілікті. Сау болыңыз.